Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы допты аяқпен тебу, тоқтату және доппен қозғалу. Негізгі мақсатымыз күш, жылдамдық, икемділік, төзімділік, патриоттыққа тәрбиелеу болып табылады. Төменде түрлі суреттер берілген, жаттығулар берілген, алаңда допты қалай алып жіберу керек, соның барлық ережелері берілген. Сабақтың басы ретінде сілтеме қалдырдым. Сол сілтеме бойынша сіздер жаттығуларды, дене қыздыру жаттығуларын жасап шығыңыздар үйден қайталап. Футбол ойыны өздеріңіз білетіндей ойын техникасы өте көп ойынның түрі, спорттық ойынның түрі деп айтсақ болады. Онда допты ұру, допты маңдаймен тіреу, допты кеудемен тіреу, көтеріп ортасынан ұру, ұшу, допты тоқтату, допты жүргізу сияқты көптеген әдістері бар. Допты ұру ол футбол ойынының негізгі техникасын құрайды. Ұру арқылы ойыншылар допты серіктесіне береді, қақпаларға ұрады, допты жүргізуді орындайды. Көтеріп ортасынан ұру олай аталау себебі өткен допты ұрушы аяғы орташа подъеммен көтеріп ұрады допты. Сондай ұшу арқылы қақпаға ұру тез допты серіктесіне берген кезде және өз қақпасын қорғаған кезде ұшырып ұрады. Допты тоқтату, толық және жартылай тоқтату түрлері болады. Соның барлығын қайталап шығыңыздар. Допты жүргізу алаңда. Сабақтың соңында өздеріңізді бағалап шығыңыздар. Деміңізді қалпыңызда келтіретін жаттығулар жасаңыздар. Зейін қойып тыңдағандарыңызға көп рахмет оқушылар. WhatsApp желісі арқылы жаттығулар жіберіледі. Соның барлығын қайталап шығыңыздар.